Тұңғыш немеремнің орны ерекше. Жасым 40-қа толмай жатып, 3 баламен жесір қалдым. Бұл кезде балаларымдың бұғанасы бекімеген, алды 7-ші сыныпта оқитын еді. Сөйте тұра, әкеден айрылып, арқа сүйетін ешкім болмайтынын түйсініп, бір-біріне ерекше бауырмал боп өсті. Әкенің орны бөлек қой. Балаларымның тәрбиесі қалай болар екен деп қатты уайымдайтынмын. Бірақ ел мақтайтындай азамат боп ер жетті. Тек 2 ұлыма жоғары білім әпере алмағаныма өкінем. Өздері де менен ұзап кеткісі келмей, ауылдан шыққан жұмысты істеп жүре берді. Бірақ қолдарынан келмейтіні жоқ. Көлікті де жөндей береді, үйді де қатырып тұрып соғады. Ауыл шетінен 2 гектар жер алып, егінді де екті. Күн жылына бастағаннан қара күзге дейін тынбай жұмыс істеуші еді. 2 бауыр тырмысып жүріп трактор сатып алды. Үлкенім сонымен ауылдағы кісілердің жем шөбін тасып та табыс табатын. Әйтеуір, солардың арқасында ішіп жемнен кем болмадық. Үлкен ұлым 23-ке келгенде үйленетінін айтты. Досының үйіне барып араласып жүріп жиен қарындасына көз түскен екен. Мама, сол қызды бір көріңізші. Екеуміз уәделесіп қойып едік деп келді. Ертеңнен ақ ауылдастың үйіне барып, мән-жайды түсіндіріп, тәтті шайдың күнін белгілеп келдім. Қыз да сол үйде жүрген екен. Көріп көзім тойып қайттым. Ұлымды ұнататындай бар екен. Ақ құба, шашы беліне төгілген, сұп-сұлы, аты да затына сай Айсұлу. Құдағиым да 3 қызымен жесір қалған, өзімен қатарлас келіншек екен. Алыс-берісті көбейтпей, тойды да 2 жаққа тиімді етіп жасайық дестік. Араға ай салып, Нұрлан мен Айсұлудың некесін қиылды. Ауыл аймақты жинап беташар жасадық. Нұрланның аузының салымы бар екен. Сұлу келіншек алыпты деп бетін ашқанда, тойға жиналғандар ду ете қалды. Сүйгеніне үйленген баламның жүзі нұрланып, бақыттан бал-бұл жайнап жүріп, беташарға әкелген стол, орындықтарды, ыдыстарды көрші ауылдағы егесіне жеткісі бермек болып, трактормен шығып кеткен. Бара жатқан жолда қарсы бетте келе жатқан үлкен жүк көлігінің иесі ұйықтап кетіп, соғысып ұлым трактормен Қосысайға қарай аударылыпты. Сау тамтығы қалмаған. 2 ұлым ер жетіп, келін түсіріп, енді ғана ел қатарына қосылдым-ау дегенде, Құдай төбемізден қос қолдап ұрды деп, көзімнен жас емес қан ақты. Менің сол кездегі қайғымды жерді көтере алмағандай көрінген. Кеше ғана бетін ашып басына ақ жаулық салған Айсұлым күн өтпей жесір болатынын біліп пе? Үйге келген жек-жаттардың бәрі келіндің аяғынан деп неше түрлі сөз айтқанда, жанымды қоярға жер таппадым. Көз тиді, беташарда сұқтанбаған адам қалмап еді деп, құрдас келіншекте ашып тұрған жарама тұз сеуіп кетті. Баланың 7-сі өткенше Айсұлудың сұлу жүзі сұрланып, қайта-қайта талып қала берді. Арасында молда шақырып, дем салғызып, әжептәуір уайымдадым. Сөйтіп, абыржып жатқан көршім келіп, келінге обал жасама, 4 күніне қайтар, мына үйде өлі мен тірінің шілдесі арпаласып жатыр деп айтты. Құрметті көрермендер, өздеріңіз көріп жатқандай каналымыздың 80%-ін каналымызға тіркелмей көреді екен. Қазақ тілінің контентіне өз үлестеріңізді қосып, каналымызға тіркеліп, осындай әңгіме тыңдайтын достарыңызға жіберіңіз. Көп-көп рахмет. Мына сөзден кейін дереу құдағиды шақыртып, келінімді қайтарып жібердім. Бірақ обалы не керек? Құдағиым ар бейсенбі сайын қызын ертіп келіп тұрды. 40 күндік асын бергенде құдағи маған Айсұлудың құрсағында Нұрланның баласы бар екенін айтты. Тұңғышым тірі болғанда бары басқаша болар еді деп тағы да жылап алдық. Келушілердің аяғы басылып, өз-өзіміз қалғанда кіші балам Нұрсұлтанды шақырып алып,
оған бар жағдайды баяндадым. Ағасынан айрылғаны мен одан ұрпақ қалатынын естігенде баламның жүздері жайнап қуанып кетті. Нұрландың жылдық асын уақытынан бұрын өткіздік. Бұл кезде келінімдің іші шығып құрсағындағы сәби 8 айлық боп қалған. Ас желініп, бата қылып болған соң сөз бастадым. Қысқасы, Нұрсұлтан мен Айсұлудың некесін қиып, әмеңгерлікпен қосқым келетінін айттым. Келінімнің көзі шарасынан шығып кете жаздады. Артынан үнсіз егіліп үйден шығып кетті. Екінші балама да бұл күтпеген ұсыныс еді. Біраз уақыт шекесін ұстап отырып қалды. Бірақ артына сөз алып, менің де сөз байласып қойған қызым бар еді. Кішкене уақыт беріңіздер, оған жағдайды түсіндіріп айтайын деді. Осылайша келінімдің босанатын күні жақындаған кезде екеуінің некесін қиды. Өмірге Мереке деген қыз келді. Айдай сұлу келінім Нұрсұлтанға тағы 2 қыз, 2 ұл туып берді. Сынақтың артынан осындай қуаныш сыйлаған жаратқанға мың шүкір. Екеуі тату-тату тұрып жатыр. Жақында мерекемізге қаладан бір жігіт айттырып келді. Екеуі біраз уақыттан бері жүреді екен. Сырғасын салып, біз құдалық тойын өткізіп, міндетімізден құтылдық. Нұрланымның қалған бір түйіп қызды жетімсіретпей, келінімді кіші балама қосқаныма қазір қуанамын.